Өткен жылы өңірде ата-анасы екпе салғызудан үзілді-кесілді бас тартқан 765 бала тіркелген. Олардың дені 2 мен 5 жас аралығындағы бүлдіршіндер. Әсіресе Мұнайлы ауданы мен Ақтау қаласы тұрғындары қарсы болуда. Бұған не себеп? Ата-аналар неден қорқады? Мамандардың пікірі қандай? Әріптесім Әйгерім Ашықбаева тарқатады. Сәбит Амангелдіұлы 4 баланың әкесі. Балаларына екпе салғызуға үзілді-кесілді қарсы. Ауруда шипаста Құдайдан деп туғалы сәбилеріне вакцина салдыртпаған. Өйткені сапасына сенбейді. Сондықтан медициналық ұйымдарға екпеге қарсы екені жазбаша түрде де растап беріпті. Инвалид болып қалып жатыр. Оны екпенді егетін дұрыс маман керек. Бізде маман тапшы. Оны халықтың бәрі де біледі оны тапшы екенін. Екпесіз де өсіп жатыр, өзіміз де өстік екпесіз. Аяқ қол жасамай қалғандар бар балдардың. Жүре алмай қалған балдар болды. 2 жас, 3 жасына дейін жүгіріп жүрген балдар, бір екпеден кейін жүре алмай қалып, инвалид болып қалған балдар. Правильный питание, денсаулығын қарау керек. Салқынға шықса, жүкем жылы киіміз деп, қатты терлетіп шығармай, бала қадағалап қарасаң, бала ауырмайды деп ойлаймын. Өңірде сәбит сияқты екпеден бас тартқан ата-аналар жыл сайын артып келеді. Мамандардың айтуынша, көпшілігі діни көзқарасына байланысты бас тартады. Әлеуметтік желде ескен түрлі кертартпа ақпарат тағы бар. Кейбірі баланың есейгенін күтеді. Десек те мамандар бұл үлкен қателік. Екпе салудан қашпаңыздар дейді. Қазіргі кезде әртүрлі аурулардың бас көтеріп отырған жайы бар. Соның ішінде қазір айта кететін болсақ, қызылша жағдайы 2018 жылдан бері біздің облыста тіркеліп жатыр. 2019 жылдың өзінде 1422 қызылша ауру тіркеліп отыр. Соның 60%-ы, яғни егілмеген балалардың арасында тіркеліп отыр. Жалпы бұл қызылша ауруының өзі 2 екпе салынады, 1 жасында және 6 жасында. Егер де ол толық бала екпесін алмаған жағдайда, ол бір екпе балаға толық иммунитет қалыптастырмайды. Екпені уақытында алуға біз шақырамыз. Екпе елімізде тегін жүргізіледі. 21 ауруға қарсы вакцина бар. Үкімет бұл мақсатта қыруар қаржы бөлді. Мәселен, 2019 жылы бір ғана тұмауға қарсы екпеге 45 миллион 700 мың теңгеге жуық ақша бөлінген. Егер Машықбай бар, Ұлан Әметұлы, жаңалықтар.